баршаға сәлем бердім ә, маған көп сұрақтар келіп жатады неге ә, ауылға тұрмысқа шықтыңыз ауылда тұру қиын емес пе атаңыз бар қайнағаңыз қайыныңыз бар ол кісілердің көңілін табу керек жағдайын жасау керек таңертең күнде сәлеміңізді саласыз қиын емес пе сізге дегендей деген сұрақ келіп жатады ә, біріншіден менің жолдасым үйдің ең кенже баласы сондықтан да қара шаңырақта қалғаннан кейін ата енемен жаңағыдай қайнағам бар ә, тұру ол біздің міндет деп білемін осы кісілермен тұрамыз негізі өзім қалада тұрғандықтан басында ауылда тұру қиын болды уақыт өте ауылға да үйреніп кеттім бірақ ауылда қаш, ауылға тұрмысқа шыққаныма өкінбеймін ауылда жаздай ә, ағарған сүт айран ішіп қыста соғым жеп таза табиғи өнімдерді тұтынып тұтынып келеміз жазда балаларымыз ауылда топыраққа аунап асық ойнап доп қуалап ауылдың қап қара домалақ балалары болып өсіп келеді негізінде ата енемен тұрған ол алла тағаланың берген үлкен нығметі екен осы үлкен кісілерге жақсылық жасап жағдайын жасап ақ батасын алсақ сол кісілердің жасына жеткенде біз де құрмет пен жақсылыққа ә, кенелеміз меніңше келін ата енемен ә, бірге тұрудан қашпау керек енді әр нәрсенің өз қиындығы болады ғой бірақ та сол қиыншылықтарды ақылдаса келе сөйлесе келе жақсы жаққа өзгертуге болады өкінішке орай менің енем ерте қайтыс болып кетті ол кісі тірі болғанда ғой деп кейде армандап қоямын себебі қаншама бала шағамен үлкен кісілер енді ауырған кісілерді білесіздер жағдайын жақсы жасау керек ол кісілер мазасыз болады бірақ соның барлығына шүкір жағдайларын жасауға көңілдерінен шығуға тырысып келемін ақ батасын алып атамның сондықтан да қыздар ата енемен тұрудан ешқашан қашпау керек себебі керісінше ол кісілер сол үйдің берекесін келтіріп отырады білесіздер ғой қарты бар үйдің қазынасы бар дейді аз күн өмірінде бізге алғыс айтатындай риза қылған жөн деп білемін ал ә, бақытты болу ауыл қалаға бөлінбейді деп ойлаймын енді өз ойым ауылда жүріп ақ әр күнімізді бақытты етуге болады себебі ауылда жүріп ақ қыдыруға да болады бала шағаға көңіл бөлуге де болады ә, тамақ келім кетім қонағыңды да күтіп отбасыңда да ә, көңілінен шығып дегендей солай бақытты болуға болады сіздердің ойларыңызша қалай қалада тұрған жеңіл ме немесе ауылда тұрған жеңіл ме ә, көбінесе менің комментарий астында осылай бөлініп осылай айтып жатады қала дұрыс ауылда жаңағы үлгермейсің шаруа көп жұмыс көп бала шағаға күйеуіңе өзіңе көңіл бөле алмайсың деген секілді Өп деген хаттар маған жекеме де инстаграмда келіп жатады ал бірақ менің ойымша ауылда тұрып ақ осындай бір отбасын керемет бақытқа кенелтіп осы қайнатам мен қайнағамның жолдасым екеуміз ақ алып өніп өсіп отырмыз осы үйден келім кетім қонағым да қолымнан келгенше жақсы жылы жүзбен қарсы алып жақсы шығарып салған жүрге, жүрген жайым бар сондықтан да ауыл қала деп бөлінбейді ауылда тұрып ақ осындай керемет бақытты өмір сүруге болады менің ә, тик ток каналыма тіркеліп кетіңіздер сонымен қатар менің инстаграм парақшамда күнделікті өмірімді күнделікті қызықты лайфхак болсын рецепттер болсын барлығын сторисіме салып отырамын менің ә, инста парақшама да тіркеліп қолдап кетіңіздер комментарияға жаза кетіңіздер сіздер қайда тұрасыз